Мына сандықшаға қызығып тұрсыз ба? Ендеше экранға жақындай түсіңіз. Әдемі қол сандықты жасауды бірге үйренеміз. Ол үшін бізге арнайы таяқшалар, жиектеме, жасанды киіз, ыстық желім, әдемі тастар, қысқыш және қайшы қажет. Алдымен ұзындығы 18, ені 10 сантиметр болатын қатты қағазға таяқшаларымызды ыстық желіммен бекітеміз. Бұл сандықшаның негізі, яғни табаны болады. Негіздемеге ені 6 сантиметрлік қағазды жалғап, сандықшаны жинаймыз. Жалғанған бұл жиектеріне де дәл солай таяқшаларды жабыстырып шығайық. Ендігі жұмыс қол сандықтың қақпағын жасау. Оған ені 2 сантиметр болатын қағазды жалғап, алдыңғыдай көмкеріп шығамыз. Өзіңізге ұнаған жиектемемен әсемдеп шығуға болады. Сандықтың жиектерін толықтай безендіру қажет. Ендігі кезекте ішіне жасанды киізді орнатамыз. Сонымен әсем бұйымымыз осындай түрге енді. Әдемі тастармен сандықшаның сыртын безендіреміз. Керемет, біздің бұйымымыз дайын болды. Әшекей бұйымдарыңызды жинастырып қоюды ұмытпаңыз.